Қайырлы таң, қымбат көрермендер. Жаңа күннің жаңа мейманын қарсы алыңыздар. Студия төрінде бақыт пен қуандық әзіл сықақ театрының актрисасы Бақыт Әлпаева ханым. Бақыт ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Әп-әдемі гүлдей жайнап келіпсіз бізге. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім сол күндегі таңертең қандай болса сондай. Енді бүгінгі көңіл күйіңіз қандай? Өте керемет. Ұйқыңыздан қалай тұрдыңыз, не істедіңіз, бізге айтып беріңізші. Мен бүгін ұйқымнан тұрдым да, бүгін мені деген жаңа күн шақырған еді ғой деп дайындалдым. Кофемді іштім деп, мен кеттім дедім де шығып кеттім. Кейіндім де тез-тез. Жақсы, үйдегілеріңіз, ой, мама, бізге тамақ дайындамадың ғой деп ренжіген жоқ па? Тамақтарын беріп кеттім, балаларым тамағын беріп кеттім. Таңертең олар ерте тұрады, негізі менің ұлдарым, өзі екі ұлым бар, ерте тұрып алады. Мен өзі негізі бұрын, қазір емес, бұрын ұйықтағанды жақсы көретінмін де. Соған мынау Құдайдың өзінің бір сол маған не берді ғой деймін, осы ұйықтай береді, ерте оянсын деп, балаларым ерте тұратын болды. Білмеймін, кімге тартқан, әкесі де ұйқын жақсы көреді, мен де ұйқын жақсы көрем, а балаларым ерте тұрады. Содан кейін сол ерте тұруға тура келеді, солар үшін тамағын беруің керек, әйтпесе қарындары ашады. Шығармашылықта жүргеніңізге көптеген жылдар болды. Енді сол уақыттан бері бір көз жүгіртіп өтсек, өзіңіздің шығармашылық жолыңызға қандай баға бересіз? Өзім ба, негізі мен өзім баға бере алмаймын, оны сіздер баға бересіздер, көрермендер баға береді. Өзін жақсы сынай алады ғой. Шынымды айтсам, мен өзімді былай баға беріп көрмеппін, мен өзіме шынымды айтайын, өзіме өзім ұнамаймын. Өзім ана неден телевизордан кейін көрем, ғой қалай ойнапты деп, өзімнің кемшілігімді қатты көрем, тіпті кейде көрдім дегенмейді өзімді. А бірақ кейін біраз жылдар өткеннен кейін сол жаңағы мен рөлімді қарасам, мынау жап-жақсы болған сияқты, кейде сондай ой келіп қалады. Яғни өзіңізге өзіңіз ұнамайсыз, жақсылап тұрып қамшылайсыз, жетілдіресіз. Мен тырысамын. Енді Бақыт және қуандық әзіл сықақ театры жаңа жанрмен театр әлеміне келді ме? Әлде бір осы театр әлеміне, сықақшылар әлеміне қандай жаңалық енгізуге келдіңіздер? Енді бар ғой, шынымды айтайын, біз осы жаңалық енгізіп жатырмыз деп айтсам, енді өтірік болады, енді оны жұрт көріп отыр. Біз енді жаңалық енгізе қойған жоқпыз. Жаңалық енгізу деген өте қиын. Ол бір 50 жылда, енді білмеймін бар ғой, бір 50 жылда, 20-30 жылда болмаса, ол бірден жаңалық енгізе қоямыз деген ойымыз жоқ. Бірақ біз соған тырысамыз, ізденеміз, одан кейін жаңағы сапалы түрде көрсеткіміз келеді, өзіміздің шеберлігімізді одан әрі шыңдай түскен, әрі сондай жақсы сапалы өнер көрсеткіміз келеді. Бақыт ханым, мен сіздің мінезіңіз жайлы сұрағым келіп тұр. Сынды қалай қабылдайсыз, мінезіңіз қандай кісісіз? Мінезім ба? Бұлай қарасаңыз, әрдайым көңіл күйіңіз көтеріңкі, жайдарлы жүреді десе де, үйде сіз қандайсыз? Әр түрлімін. Мен негізі көп сөйлемейтін адаммын өмірде. Мені өмірде көрген адамдар айтып, сіз деген әртіске мүлдем ұқсамайды екенсіз деп. Жаңа бір немен келдім, таксимен келдім де. Сөйтсем бір үлкен кісі екен, маған айтты, сіз мұғалім, мен айттым ғой, бұрынғы айтпай қойын, қай жерге келгенін. Сөйтсем, сіз мұғалімге ұқсайсыз, мұғалімсіз ба деді. Иә, мұғаліммін дей салдым. Сол енді әркім әртүрлі деп жатады. Негізі өмірде көп сөйлемеймін, бірақ кейінгі кездері мен ашылған сияқтымын, өмірде кішкене көбірек сөйлейтін пайда болды менде сондай мінез. А бұрын мен мүлдем өзіммен өзім болғанды ұнататынмын, тек сахнаға шыққанда ғана сөйлеймін. Ал өмірде қалай айтсам екен, былай салмақты мінезім. Мен тұйық дегенде қатты тұйық емес, салмақты, көбіне сол салмақты деген керек сияқты. Ал сынды қалай қабылдайсыз? Енді сынды жақсы қабылдаймын. Ренжімейсіз ғой. Егер дұрыс айтқан сын болса, кәдімгі нақты айтыла ренжімеймін. А егер кейде бір асыра сілтеп жіберетін болып жатса, енді кезген адам кішкене ренжіп қалатын. Енді қатты сондай, мен негізі адамдарға ренжімеуге тырысамын, көңіліме қатты алмауға тырысамын, өзім сондаймын. Ал сын айтып жатса, қараймын, шынымен де қай жерінде қате жібердім, яғни дұрыстау керек деп. Бүгінгі жаңа күн бағдарламасының қонағы Бақыт Әлпаева ханым. Студиядағы сұхбатымызды жалғастырайық. Бақыт ханым, естіңіз бойынша Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының колледжінде қызмет етеді екенсіз.
Бұл бізге жаңалық болды, сол жайлы айтып берсеңіз. Иә, рахмет. Мен енді осы 2013 жылы оқу жылының басында кірдім, ол жұмысқа орналастым десем болады. Жаңағы айтып өткен сахна тілі деген пән бар. Мына актерларда міндетті түрде актер шеберлік, одан кейін сахна тілі, ол қалай дұрыс сөйлеу, сахнада қалай жеткізу, образ ашу керек деген сияқты. Сол пәннен сабақ беріп жатырмын. Енді мен өзімнің ұстаздарымнан өзім әлі мысалға жаңағы сол кісілерден көмек сұрап жатырмын. Енді мұғалім болу деген мүлде басқа нәрсе екен. Актриса болу бөлек та, ал ұстаз болу мүлдем бөлек нәрсе екен. Ол кезде өзің ізденесің, әлі сол ізденіп жатырмын, өзім де үйреніп жатырмын. Біреуді оқытасың, және өзің де оқисың. Иә, өзім де оқып, өзімді де жетілдіріп жатырмын. Өзім де ұстаздарымнан барып көмек сұрап, маған көмек беріңіздер сабақтарына қатысып, солай енді жұмысымыз жүріп жатыр. Құдайға шүкір, үйреніп қалдым. Енді мен көп сағат алмадым биылдыққа. 6 балам бар. Иә. Сол 6 баланы шамам жеткенше тәрбиелеп жатырмын. Нешінші курста оқиды олар қазір? Олар 2-ші курста оқиды. 2-ші курсты бітірдік. Емтиханымызды жақсы тапсырып шықтық. Сондай жаңалықтар. Қуандық екеуіңізде шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр? Алдағы жоспарларыңызбен бөлісе кетсеңіз. Енді Қуандық екеуміздің шығармашылығымызда қазір айтарлықтай жаңалық жоқ. Шынымды айтайын. Және де бір сұрақ қояйын деген. Не себепті Бауыржан шоу театрынан Қуандықты таңдадыңыз? Қуандықты мен таңдаған жоқпын. Қуандық сізді таңдады ғой. Бір-біріңізді қалай таптыңыздар жәрі? Енді бір-бірімізді тапқанда қатты іздеген жоқпыз бір-біріміз. Себебі біз мына Бауыржан шоудағы бүкіл актерлар, біз бір курстан бітіргенбіз, бәріміз бірге оқыған. Біз Тұңғышбай Жаманқұловтың мектебі, Қадиша Бөкееваның мектебі Тұңғышбай Жаманқұловтың класынан бітіріп шыққанбыз. Сөйтіп біз бітірдік те, біз бітірген жылы Бауыржан ағамыз театр ашты. Сөйтіп бәріміз сол бітіре салдық та институтта театрға келіп, содан жұмыс істеп жаттық қой. Қуандықпен біз бір курста оқыған, біз мысалға неше жыл болды, біздің бір-бірімізді жақсы білеміз, қас қабағымыздан танимыз деген сияқты. Мен оның жанұясын жақсы білемін, Қуандықтың мінезін жақсы білемін, ол қандай, бәрі ол мысалға мені жақсы біледі деген сияқты. Енді Бауыржан шоуда жұмыс істеп жүргенде партнер болдық, бір сәт шыққан рөлдеріміз болды. Сонан кейін мына Бауыржан шоу өзі бір саябырсып қалды ғой жаңағы, бір тоқтап қалғандай болған кезде, мен дәл сол кезде баламен үйде отырдым. Кіші ұлым өзі бір сондай мазасыз болды, ешкімге көнбейтін бала болды. Сондықтан маған ешқайда шығуға болмайтын болды. Сол баланың қасында отырып кішкене бір үзіліс болды менде өмірімде, творчествомда да. Сол кезде Қуандық маған келіп өзі айтты, осылай екеміз енді бұрыннан бірге жұмыс жасап жүрміз, бір бірімізді жақсы білеміз деген сияқты, бірге жұмыс жасайық деді. Онда жасасақ жасап көрейік дедік. Сөйтіп бастап кетті. Енді оны бір құдай көрсетеді, уақыт көрсетеді бар ғой, алдын ала ештеңе айта алмаймын. Бірақ енді жұмыс жасап жатырмыз. Жоспар бар болашаққа? Әрине жоспар бар. Біз өзіміздің 2013 жылы 7 мартта бірінші концертімізді бергенбіз. Енді екінші жаңа бағдарлама дайындау үстіндеміз. Ол жаңа бағдарлама дайындау деген өте қиын. Қазір енді жайлап дайындап жатырмыз. Сол дайын болған кезде екінші концертімізді береміз. Ал осы әріптестеріңіздің көбісі телеарналарда көптеген бағдарламалар жүргізеді. Бұндай ұсыныс түскен жоқ па? Енді әзірге түскен жоқ ондай. Түсіп жатса ойланып көреміз. Ол да әрине қызық, өзіңді басқа бір қырынан көрсету ғой. Қандай бағдарлама жүргізгіңіз келеді? Мен ба, қандай бағдарлама? Мен бір көңілді бағдарламаны жүргізгім келеді негізі. Иә. Әзілге байланысты ғой. Иә, әзілге міндетті түрде әзіл бол. Енді көңілді болғаннан кейін әзіл болады ғой. Әзілі де, астары да енді білмеймін. Сондай. Енді Бақытхан, біздің бағдарламада бір қағида қалыптасқан. Келген қонақ біздің таңғы көрермендерімізге танытпай, бізді тамашалап отқан көрермендерге таңғы тілек айтады. Ән айтып береді. Немесе би билеп береді. Не істейсіз? Не болмаса таңғы тілек. Мен негізі әнші емеспін, бірақ енді бізде вокал деген сабақ болды. Содан ән айтуды үйретті бізге. Бірақ ән айтпай ақ қояйын, әншілердің алдында кішкене ұятқа қалып қалармын. Бір таңғы тілек айтайын одан. Енді құрметті көрермендер, сіздерге бүгінгі күндеріңіз сәтті болсын деп тілеймін. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Бүгінгі ойлаған мақсаттарыңызға жетіңіздер, ойларыңыз орындалсын, бақытты болсын, еліміз тыныш болсын. Үлкен рахмет, ұйқыңызды қиып біздің студиямызға келгеніңіз үшін алғысымыз шексіз. Шығармашылығыңызға тек қана табыс тілеймін. Рахмет. Сіздің және қазақтың мерейі үстем болсын дейміз. Ой, айтқаныңыз. Үлкен рахмет. Рахмет. Сіздерге де рахмет.